математика сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ақшаны ұсақтау деп аталады. Бұл сабақта сен есептеу кезінде монеталарды қалай пайдалануды білетін боласың. Балалар, біз өткен сабақта кез келген тауардың бағасы болатын білдік. Сол бағаны сома арқылы жинақтауды үйрендік. Мысалы, мына шардың бағасы 17 теңге екен. Енді осы 17 теңгені мына монеталарды пайдаланып қалай құрастырып алуға болады? Қандай теңгелерден біз 17 теңгені құрастыра аламыз? Дұрыс айтасыңдар балалар. 17 теңгені алу үшін бізге 10 теңгелік, 5 теңгелік және 2 теңгелік монета керек екен. 3 монетаның қосындысы 17 теңге болады екен. Енді бүгін балалар біз ірі монетаны ұсағырақ монеталарға ұсақтауды үйренеміз. Мысалы, 2 теңгелік монетаны біз 1 теңгелік монеталардың екеуіне ұсақтауға болады екен. Ал 5 теңгені 1 теңгеліктен 5 монетаға ұсақтауға болады екен. Немесе 5 теңгені 2 теңгелік 2 монетаға және 1 теңгелік 1 монетаға ұсақтауға болады екен. Біз ірі монетаны ұсақ монеталарға ұсақтап, сатып алған заттардың ақшасын тура төлей аламыз. Оны тура төлем жасау деп атайды. Мысалы, мына конфет 3 теңге тұрады. Ал енді 3 теңге конфетті алу үшін біз 5 теңгені ұсақтап алайық. 2 теңгеліктен 2 және 1 теңгелік монетаға ұсақтап, осыдан 2 мен 1 теңгені алайық. Сонда бізде 3 теңге болады екен. Мына қалам 30 теңге екен. Бірақ бізде 50 теңге бар. Енді балалар, тура төлем жасау үшін біз не істейміз? Дұрыс айтасыңдар балалар, тура төлем жасау үшін біз 50 теңгені ұсақтаймыз. Оның бірнеше тәсілін көрсетейік. Мысалы, бірінші тәсіл 50 теңгелікті 2 20 теңгелік және 1 10 теңгелік монетаға ұсақтаса болады екен. Осы жерден 20 теңгелік пен 10 теңгелікті қоссақ бізде 30 теңге шығады. Яғни осы 2 монетамен тура төлем жасауға болады екен. Тәсілі 50 теңгені 10 теңгеліктен 5 монетаға ұсақтасақ болады екен. Осы жерден 10 теңгеліктің үшеуін алсақ бізде 30 теңге болады екен. Яғни тура төлем жасау үшін біз 50 теңгелікті ұсақтадық. Жарайсыңдар балалар. Енді оқулығымыздың 84-85 бетіндегі тапсырмаларды орындайық. Ал жұмыс дәптеріміздің 81-82 беттеріндегі тапсырманы өз беттеріңше орында. Сәт балалар, өзімізді мынандай смайликтер арқылы бағалайық.